Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, әдеттегі дүйсенбі мен жұма аралығында түскі сағат 12:00-де тікелей эфирде түскі тақырып хабары. Біз өз жұмысымызды бастаймыз, біздің бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз кәсіп түбі нәсіп деп аталады. Студиямызға келген қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Бауыржан Сариев, кәсіпкер, және де Еркін Таңатарұлы. Біздің облыстық телеарнаның ұйымдастырған Маңғыстау, стартап Маңғыстау жобасының жеңімпазы. Қош келдіңіздер. Көңілкелеріңіз қалай, бәрі жақсы ма? Жақсы, рахмет. Бәрекелді. Ендеше, құрметті көрермен, әңгімемізге тұздық болсын. Алдымен бүгінге дайындалған бейне сюжетке назар салыңыздар, содан соң біз сұхбатымызды бастайтын боламыз. Стартап Маңғыстау жобасына 200-дей өтініш түскен болатын, соның ішінде арнайы іріктеуден 52 қатысушы өтті. Бұл жоба өз кәсібін ашамын деушілерге үлкен мүмкіндік берді. Жобаға қатысушылар бизнес әлемінде әлде қашан ойып тұрып орын алған өңірге белгілі тұлғалардың алдында өз жобасын қорғады. Стартап Маңғыстау жобасының жүлде қоры 1 500 000 теңге. Ақтық мәреге 10 қатысушы өтті. Бұл қатысушыларға арнайы мамандар, менторлар кәсіпкерлік бағытта шеберлік сағаттарын ұйымдастырып, болашақ кәсіпкерлерге жобаны қорғаудың қыр-сырын үйретті. Құрметті көрермен, біз бүгінгі тақырыбымызды осы Маңғыстау арнасының ұйымдастырған стартап Маңғыстау жобасына арнап отырмыз. Ендеше өзіңіздің қояр сауалдарыңыз болса, немесе осы тақырып аясында қандай да бір білдірем деген пікірлеріңіз болса, 30-30-08 біздің тікелей байланыс нөміріміз, хабарлассаңыздар болады, және төменде көрсетілген WhatsApp желісіне хаттарыңызды жолдасаңыздар болады. Ендеше студия қонақтары, біз сұхбатымызды бастайық. Енді Бауыржан мырза, жаңа сюжеттен көргеніміздей, 200-ге жуық адам өтініш тапсырған бұл жобаға қатысуға. Соның ішінен 52-сін іріктеп алды, әрмен қарай финалдық кезеңге 10 қатысушы қатысты. Осы 10 қатысушыны сіздерге іріктеп алу қаншалықты қиын болды? Тілекқабыл, рахмет сұрағыңа. Телеарнаның ұйымдастыруымен өте тамаша тележоба болды, телешоу дейміз, қалай айтсақ та жарасады. Бірақ ең бастысы идеясы халыққа, жастарға берері көп. Мына сіздің сұрағыңызға жауап ретінде 50 үміткерлердің ішінде 10-ы біз іріктеп алып шығардық. Аса бір қиын болды деп айтпас едім. Себебі мына әділ қазылардың ішінде бәрі кәсіпкерлер, тәжірибесі бар кәсіпкерлер, осы өңірге белгілі адамдар, яғни осындай жобаларды хабары бар, яғни сараптай алады. Біз жобалардың ішінде 10 үміткерді шығардық, әртүрлі салалар бойынша. Ондай аса бір қиын болды деп айта алмаймын, себебі көрініп тұр. Бірақ өкінішке орай бір көптеген үміткерлердің өздерінің жобаны көрсете алмауы, жаңағыдай айта алмауы, жеткізе алмауы қиындығын көрдік, оны байқадық. Жалпы осы жобада қандай да бір талаптар болды ма? Жас ерекшелігіне байланысты, немесе мынау бұл азамат жұмыс жасайды, бұл азамат жұмыс жасамайды деген сияқты басқа да өзге де талаптар? Маңғыстау, стартап Маңғыстау деген атауының өзінен де көрініп тұр. Стартап болу керек. Яғни стартап дегеніміз не? Стартап дегеніміз мына қазіргі дәстүрлі кәсіптің ішінен бір жаңашылдықпен шығу. Яғни бір инновациясы болу керек, айрықшасы болу керек, соның ішінен жарып шығу керек, көрініп тұру керек оның жаңашылдығында. Сол бірінші талабы сол болды. Ал қалған ондай жас ерекшелігі, я болмаса кәсіпкерліктің бағыты бойынша ондай шектеу болған жоқ. Ең басты заңды тез арада пайдалық келетін, қаржылай пайдалық келетін, өңірге пайдалық келетін, өсуіне, өркендеуіне, яғни болашақта экспортқа шығаруға сондай бір мүмкіншіліктері айқын көрініп тұру керек. Жалпы сондай бір қағидаларымыз болды. Енді жаңа жоғарыда айта кеткен сөзіңізге назар салатын болсам, жобаға тек өзінің жобасын ғана алып келген емес, соны қорғай білу, өзін өзін ұстай білу, соғанда назар салдыңыздар. Енді әрине
осы жобаға әділқазы болғаннан кейін, осы жобаның қатысушы болғаннан кейін көп нәрсеге мән беріп отырасың. Мысалға, іні қарындастарымыздың есіктен қалай кіріп келе жатыр, қалай тұрды, нақ тұрды ма, нық тұрды ма, я болмаса жаңдай өзін-өзі алып жүруден бастап сөйлеген манерасына да байланысты. Жаңдай өзінің жобасын қаншалықты жетік меңгергенінде соған бәріне мән беріп отырдық. Себебі деген әр әділқазы әр түрлі. Мысалға, әрқайсының тәжірибесі бар, әркімнің көргенділігі бар. Әрқайсымыз әр түрліше қараймыз, бірақ бір жазылмаған заңдылықтар бар. Сол жазылмаған заңдылықтарға бәрімізге бір жерден шығып отырды. Мысалы, бір елу адамның үшін іріктеген кезде біз таңертең кешке дейін сол іріктеу кезеңінде болдық. Сол кезде болды арасында інілеріміз талтаңдап кіріп келеді жаңағыдай. Я болмаса, қалай сөйлегені, енді дөрек сөйлемейді. Дегенмен керек емес нәрселерді айтып отырды. Яғни ол сәл-сәл дайындықсыз келгендерді байқалып отырды кейбіреулерінен. Енді жаңағыдай кейбір інілеріміз болды. Мысалы, мен тек бабымды көрейін деп келдім. Яғни жобаға өзі сенбейді. Өзі ары қарай жобаны алып кете алмайды. Я болмаса болса болады, болмаса болмайды деген. Бірақ ондай жігіттерге де рахмет. Себебі деген бір рет өзін сынақ береді, екінші рет сынақ береді, бірақ келесіде нақты жобасымен келіп, түсініп, санасы түзеліп сөйтіп келеді ма деген сондай ойдамыз. Түсінікті. Енді Еркін, қош келдің. Сені осы жобаның жеңімпазы ретінде біз құттықтаймыз әлбетте. Енді бұрын соңды жалпы бұндай жоба қатысып көрдіңіз бе? Жоқ, осы бірінші рет қатысуым. Жалпы осыны өзіме осы жобаның идеясы 90 айында келді. 90 айында осы жобамен айналысып бастадым. Сол кезде бір жеңгем осында айтты, осында жоба ұйымдастырылып отырған. Жаңағыдай бағыңды сынап көрсейші өзіңді деп, сенің жобаң ерекше ғой деген. Жақсы көрейін деп сол арқылы өзімнің ұсынысымды тастап сол жерге жобамды жібердім. Содан бастап жаңағыдай отборочный турдан өтіп ары қарай өттім ғой. Жалпы жоба барысы өзіңе ұнады ма? Иә, жобаның өтуі ұнады өте. Енді қызық, бұрын соңды осындай телеарнада жобаларға қатысып көрмегесін, кәсіппен айналысып көрмегесін, адамдармен сөйлесу, жаңағы үлкен кәсіпкер ағаларымызбен сөйлесу, солардан сабақ алу, соның бәрі адамға опыт, тәжірибе береді адамдармен жұмыс жасағанда. Түсінікті. Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, мына жеңешем осындай бір ұсыныс тастады деп. Иә, иә. Жалпы жобаңыздың авторы өзіңіз ба, немесе қасыңызда көмектескен? Жобамның идея менікі, да жоба менікі, бірақ барлық адамдар, айналамдағы адамдардың көмегі арқылы мен осы жеңіске жеткенімді мойындаймын. Себебі тек мен идеяны әкелдім, да басқа адамдардың бәрінің кеңестерін, солар арқылы әртүрлі заттарды сұрап, солар арқылы осы неге келдім ғой. Қалай өзімді ұстауым керек, қалай көрсетуім керек, қалай тұруым керек деген сияқты кеңестердің бәрін солардың алдында бірінші өтіп, сосын барып телевизорға келіп соның бәрін көрсеттім. Ал жалпы сіздің идеяңызға атсалысқан, көмектескен жандар болды ма? Жақындарыңыз, таныстарыңыз, туыстарыңыз деген секілді? Бұл идея, осы кәсіппен айналысу негізгі идеясы осы адал еңбек ету дегеннен пайда болды менде. Мына өзімнің кәсібім сол ақшаны адал табу жолында, да ешкімді алып сатарлық емес. Бұл өңдеу арқылы тыңайтқыш өндіру, қоқысты өңдейсің және тыңайтқыш өндіресің. Бұл жерде ешкімнен ештеңе алмайсың, өзіңмен өзің, ешкімге зияның жоқ, қайта пайдаң тиіп жатыр қоғамға. Сол арқылы тек табыс табасың бір жағынан, бәріне де берекелі, да бұл кәсіп. Сол арқылы идея сондай болды. Түсінікті. Енді Бауыржан мырза, сұхбатымызды сізбен әрі қарай жалғастырайық. Мынау жалпы қатысушылар Маңғыстаудың әр шетінен келді, өзінің ерекше жобаларын алып келді, көзге түсем деп ойлады. Сізге ұнаған жоба болды ма ішінде ерекше? Осы енді Еркін бірінші орын алып отыр ғой, дегенмен Еркіннен бөлек қатысушылардың ішінде мына 10 үміткерлердің ішінде
мен ойлаймын, бір 7-8-і бірінші орынға лайық деп. Лайық. Себебі бірінші кезеңге, жаңдай жартылай финал дейміз ғой, соған келген мен финалдан арасында бұлардан үлкен айырмашылық болды. Бұлардың өскенін көрдік. Яғни осылардың арасында олар деген әртүрлі мастер-класстар өтті, әртүрлі мағлұматтар жіберіліп отырды, солардың бәрін оққан, сосын түсінген. Мысалға, маған қатты ұнағаны бейне ауданның қыз жігіттері. Сол жақтан көп келді. Мен байқап жүрім, басқа іс-шаралардан байқап жүрім. Яғни сол ауданның кәсіпке деген бір ұмтылысыма, олмаса жергілікті органдарыма, кәсіпкерлер ма бір шабыт беретін сияқты. Сол бейнеу жақтың балдарына да бір аса көңіліміз толды. Көңіліміз толды. Жеңімпаз болмаса да, бірақ болашақтарын көріп отырып. Және де кәсіппен айналсам дегенге, ол жай ғана сөз емес, ол айту оңай. Ал бірақ оны ұғынып, жүргізіп, алып кету, жүзеге асыру, сол ақтық мәреге жету, ол оңай емес. Ол мынандай жобалар, Маңғыстау телевидениенің ұйымдастыруы бар, Атамекен жаңағыдай кәсіпкер палаталар ұйымдастыруы, Есенов университеті өте-өте қатты белсенді осы шаралармен айналысады. Үлкен пайдасы бар біздің жастарға деген. Пысықтандырады ең маңыздысы. Тағы бір қызық жайтты айта кетейін. Біздің республикамызда Алматы мен Астана жақтарға менде жиі барып тұрам. Осындай стартап проекттер бойынша, жобалар бойынша жаңдай қатысушы ретінде шақырады, жаңдай наблюдатель дейміз ғой, сол ретінде шақырады. Сол кезде мен бір байқағаным, ол жақ өңірдің балдары, енді Астана мен Алматы үлкен қалалар ғой, мықтылардың бәрі жиналған жері. Біздің жастармен ояқтың жастарының айырмашылығы бар. Біздің жергілікті менталитетке байланысты ма, біздің қазақи бір жақсы мінезіміз бар ғой, жасықтық деген мінез. Сол, ол өте тамаша мінез. Ол енді тұрмыстық жағдайда жақсы. Ал мынандай жобалар кезінде, кәсіп кезінде жасықтықты сәл-сәл кеңге қалдырған жақсы. Себебі деген, елу адам өткенде біліп тұрасың, ананың жобасы жақсы екен. Бірақ жаңында жасықтық міне жібермей тұрады, айта алмай отырады, жеткіз алмай отырады. Соның жеткізу үшін балдарға мен кеңес берер едім, жиі осындай жобаларға қатысыңдар. Біздің шүкір мастер-класстар тегін болып тұрады, солардың бәрінен қалмау, ақылы болса да ондай қатты қымбат тұрмайды. Барып қатысып, өздерін ұштау, шыңдау. Мысалға Алматы мен Астанада ондай нәрселер көп болып тұрады, жастар соған көп барады ма деймін. Сондай бір ойым бар. Сондайларға көп қатысып, өздерін мынандай үлкен жобалар кезінде кәдімгідей айқын көрсетіп, кәдім сендіріп, қалтаңда сол ақша болса, дайын болып тұрасық соның жобасына, мә, жүзеге асыршы деп. Сондай біздің жастарымыз қапы қалмасын, тек қатыса берсін. Анандай бір болмайтын ұғымдар мен әңгімелерді қою керек. Жаңдай, ой, мына 500 мың теге неге нәрсеге жетеді, миллион теге не нәрсеге жетеді, бизнес жасауға болады ма? 0 теңгемен бастауға болады, 0 теңгемен. Ең бастысы, жаңдай өзіңнің жобаңа сенсең, жерлесіміз бар, Ғани Абадан дейтін. Қазір республика деңгейінде өзінің бизнес тренингтермен белгілі үштіп-үштіп кеңестер айтады. Сол кісін, сол ініміздің айтатыны ғой, бизнесті махаббатпен жасау керек дейді. Сол мен толықтай келсем, бизнесті махаббатпен жасау керек. Жалпы қай саланы болмасын, махаббатпен жасаған жақсы ғой. Сол махаббатпен жасалғанда нәтиже шығады. Нәтиже шығады. Ол махаббат көрініп тұрады. Ол сенің өндірген затыңнан көрініп тұрады. Я болмаса сен осындай жобаларда шығып тұрғанда сенен көзің жайнап тұрады. Мысалы бір ерекшелік тағысы сұрап отырсыз ғой, қай жобалар ерекше болды деп. Сол оның ішінен 7-8-де көбісі ерекше, бірақ айта кететінім, маған қатты ұнаған ешкі шаруашылығымен қарындасымыз айналды, Балқаш болған, Балқаш ауданы.
Балқашқа мен көңілім өте қатты бітті, себебі ол кісі жанұясымен бизнесті айналысады, кәсіппен айналысады. Әлемдік практика бойынша, тәжірибе бойынша жанұялық бизнестер ұзақ мерзімге дейін барады. Көптеген әлемдік белгілі компаниялардың бәрі ол жанұялық бизнестер. Бұлар ешкі шаруашылығымен айналысады. Жаңағыдай ол кісінің қарындасымыздың қалай өз-өзінің жобасын қорғағанын ұнады. Бәрі цифры қай сұрақ қойғын келіп тұрса да сол шығып тұрып бәрі сол сұрақты айтып отырды. Яғни біздің не айтқымыз келіп отырған түсіні отырды. Маған салық қаттынады. Еркінімізде сабырлықпен жайлап отырып біздің сұрақтарымызға әдемі қылып жауап берді. Яғни еркінің бір байқағанын ішінде ол ішіндегі жастықтық мінезімен сол ол өз-өзімен күресіп отырды. Күресіп, жеңіп, эмоцияға берілмей, жаңағыдай бізге жеткізе алды. Сонысы бізге қатты. Иә. Тағы бір не болды? Малика Оразғалиева, ол екінші орын алды. Мобильдік қосымша, яғни ол біздің қаламыздың, өңіріміздің көлік жуу станцияларының мағлұматтарды алып, яғни сіз өзіңіздің ұялы телефоныңыздан қарап, қай жерде кезек аз, қай уақытқа жазылып қоюға болатынын, соның бағдарламасын жүзеге асырғысы келеді. Арамыздағы жаңағыдай мүшелер, жаңағыдай әділқазылардың мүшесі Өмірбек ағамыз көмектесуге сол қарындасымызға бел болды. Өте тамаша, бізге қатты ұнады ол қарындасымыздың идеясы, қалай өз-өзін көрсетілуі. Бәрекелді. Енді еркін жаңа ағаңыз айтып отыр ғой, өзін өзі ұстауы, ұялшақтығын, басқа да мінездерін жеңіп біліп, байсалды түрде сұрақтарға жауап беруі деп. Жалпы осындай үлкен кәсіпкер ағаларының алдында сөз сөйлеу қаншалықты қиын болды? Қиын жалпы. Өзім табиғатымызда, құтпасымызда кілең осындай жастық мінездік бар да бәрімізде. Оны онымен күресу, соны жеңіп сол арқылы өзімді көрсеткен ол қиындау жалпы. Бірақ жақсы негізінде осындай ашылып, сөйлеп, не істеген адамдардың алдына шыққан. Шыңдалған. Өзімнің бірінші турда шыққанымды білем. Шықтым, тек идеямен шықтым, менде ешқандай финансовый схема болған жоқ, қандай қаржылық жағы қарастырылмаған. Өзім идеямды айтып отырмын, сол ағаларымыз айтады, сенде финансовый жағы қарастырылмаған деп. Сосын ойладым, мен уже ары қарай кетпейтін шығармын деп, ал келесі турға өтпейтін шығармын деген өзімде ішімде сезім болды сондай. Бірақ бір уақытта саған осындай шанс береміз, сен қарастыр, өзіңді жетілдіріп қара деп, соның бәрін ойлаймын, соның бәрін жетілдіріп қарастырып, соның арқасында осындай жеңіске жеткен шығармын деп. Демек, бұрын енді осындай жобалары қатысып көрмедім дедіңіз ғой, ағаларыңның алдында сөз сөйлеп, өзіңді көрсетіп, жеңіске жеттің. Жеңіске жетем деп жалпы ойладың ба? Сіз айтып тұрмын ғой, бірінші турда мен ойладым уже ұшып кеткен шығармын деп та, келесі неден естімейтін деп. Даже қатысқан жоқпын ары қарай, олардың шешкенін күткен жоқпын уақытында. Кешке қарай маған осындай сообщение келіп тұр, құттықтаймыз келесі финалда өттіңіз деп та. Сол кезде бір түсті ғой, қуаныш болды өзімде. Содан бастап уже басқаша көзқараспен кішкене үміт бар екенін көріп, сол жерден жеңіске жетуге болатын екенін. Осында айналамдағы адамдардың сенімі арқылы осында жеңіске келдім. Солардың арқасында өстіп. Енді жалпы осы хабар барысында сізге қарсыластарыңыздың тарапынан ұнаған жобалар болды ма? Қарсыластардың тарапынан жобасын білмесем де адамдардың өзінен де байқалып тұрады. Кім қалай өзінің жобасын қорғаған кезде жаңағыдай ерекшеліктер арқылы сол адам кішкене жобасы мықты болмаса да өзі мықты екені арқылы жаңағыдай жобаны жеткізу арқылы сондай адамдар болды, қарсыластарым. Олармен жоба барысында достасып та үлгердік, соған қуанамын. Негізгі мақсат та осы жобаның сондай сияқты. Осындай қарым қатынаста адамдармен жұмыс жасап білу, адамдардың көзқарастарымен. Берікбай Дәулет деген жігіт болды. Сол жігіт көрініп тұр, кітаптар оқиды, жан жақты жігіт та. Өз өзін жұмыс жасайды жаңағындай. Басқа жақтың тәжірибелерін қолданып. Сол жігітті ойладым мен, сол қарсылас деп санадым сол жігітті. Сол жігіттің жалпы өзінің ұстауы, жаңағыдай көрсетуі барлығы ұнады маған. Жақсы да біздегі қарағанда үлкен тәжірибесі де молырақ екен. Сол мен қарсыласым деп соны мойындаймын.
басқа да қарсыластар енді барлығы да жақсы қарсыластар ғой енді. Бәріне сәттілік, өзіңе жеңіс тілеп сөйтіп алып шықтық. Бәрекелді, тамаша. Енді Бауыржан мырза жаңа еркін айтып отыр ғой. Бұл жобаның мақсаты да бәріміз таныстырып, жаңадай дүниетанымды кеңейтіп деген сияқты деп. Жалпы кәсіпкер болу үшін айналаңызды жақсы адамдармен қоршау, кәсіпкерлермен қоршау қаншалықты маңызды? Жақсы сұрақта осы сұрағыңызды қазір мен жауап беруге тұрсам, бірақ әркім әртүрлі түсінеді оны, бірақ түйу алған жақсы. Кәсіп деген ол өте бір қызық нәрсе. Ол жерде, мысалы, сен бір жерде жұмыс жасап жүретін болсаң, мысалы, сен тек қана өзің жұмысыңды жауап бересің, соны жақсы білетін болсаң, тек соны ұштайсың да отырасың. Кәсіпте сәл-сәл кеңіректеу аласың оның бәрі. Яғни ол жаңағыдай бір нәрсе өндіретін болсаң, я болмаса сататын болсаң, сол процесті сен жақсы білуің керексің. Бір. Екіншісі де сен оны сатуың керексің. Сату үшін ол үшін жаңағыдай қарым қатынастық керек, коммуникация керек. Яғни бәрімен танысып, білісіп, өзің сату стратегияң құрған кезде таныстарың бар, біліктілігің бар, жерді білуің бар, Қазақстан өңірді жақын шетелдерді білуің, білім саған көмектеседі. Яғни коммуникация керек, бір-бірімізбен араласу. Көбіректеу адам танитын болсаң, сенің кәсібің туралы көбіректеу адам біледі. Яғни жақсы ниетті адам, достарың болсын, таныстарың болсын, осындай жобамен танысқандарың болсын, сенің тауарыңды алуға тырысады. Я болмаса жан ашитын болатын болса, келіп отырып айтады: Еркінжан, сен мына жерің минусың, мына жер плюсың, мына жер өз өзің ұшта дұрыста деп. Жаңа Еркін інім айтып отыр ғой, бір біріне қарайды бұлар. Нарық деген өзі конкуренциядан тұрады, бәсекелестік. Бұл бәсекелестік бір бірімізді ұштап отырады. Яғни Еркін анаған қарайды, келесіге қарайды, көршісіне қарайды, ар жағындағысына қарайды. Өз өзінің деңгейін қай жерде екенін түсініп отырады жобамен. Содан асу керек, содан жақсы болу керек, я болмаса дәл сондай болу керек. Содан бір бірімен үйренеді. Жалпы тәрбиешілік мәнде, мына кішкентай балалардың тәрбие кезінде оны бүйтіп нұқсып үйрету керек емес дейді, иә, оны жіберу керек дейді. Олар далада балдар бір бірінен үйренеді. Солардың ішінде бәсекелестік бар. Сол сияқты мына кәсіпкер болған жағдайда да сол бәсекелестік сені ұштайды, дұрыстайды. Сол үшін мен іні қарындастарыма айтарым, әріптестеріме айтарым, үйрене беру керек, одан сайын жақсы қылуға тырысу керек. Сондай бір кеңестерім бар. Бәрекелді, рахмет. Енді осы орайда WhatsApp желісіне келіп түскен хаттарымыз бар, оқи кетейін. Алғашқы сауал өзіңізге. Ассалаумағалейкум. Түскі тақырып қонақтары, қош келдіңіздер. Мен осы түскі тақырыптың тұрақты көрермені Айбек Қалниязовпын дейді. Сұрағым, жалпы қандай кәсіппен айналысуға болады дейді. Жалпы енді осы өңірге байланысты шығар енді. Өзіңіз қандай кеңес бересіз, қандай кәсіппен айналысуға? Айбек, ол сұрағың бәрі жерде қоятын сұрақ. Ол стандартный десек те болады, бірақ сіз жас боларсыз, мүмкін ол орынды сұрақ. Себебі деген қазір қаламыздың Еркін сияқты жігіттердің, одан кіші бәрінің бастары қатып отыр, немен айналсам, қалай кәсіппен айналсам деген. Сондай енді менің айтарым, бірінші өзіңіздің ішкі дүниеңізді тыңдаңыз. Сіз қандай нәрсеге бейімделесіз, кім бола аласыз? Мысалға мен кәсіппен айналысқан, көп кәсіппен айналысып көрдім. Сауда мен де, өндіру мен де. Қазір қызметім жаңағыдай қызмет көрсету саласы, интеллектуальный дейміз ғой, сондай салада. Мысалға мен Қытайға да бардым, заттар алып келдім. Турцияға да бутикте аштық, сатып бардық. Бірақ сауда менікі емес екенін түсіндім. Бірақ шығындалдым, бірақ түсіндім. Ол жолды таңдамаймын енді. Кешке де менің қызым, 12 жасар қызымды сұрайды. Маған тәте дейді: тәте, осы неге дүкен ашып дүкен сатпаймыз, дүкенде тамақтар сатпаймыз дейді. Мен сол кезде осы сұраққа жауап бергенмін. Сұрағым, маған ол өзім бойыма
болмысма, және де жолыма сай келмейді. Мүмкін сен ертең сондай кәсіппен айналысарсың. Маған мына қызмет көрсету жақынырақ тұр. Сол үшін Айбек, өз-өзіңіз тыңдап көріңіз. Не қай нәрсеге сіз қолыңыз келеді, я болмаса жаңдай, мүмкін сіз мысал айтайын. Мысалы сіз сурет шығарсыз, әдемі сурет саласыз. Егер хоббиіңіз болса, хоббиіңізді жұмысқа айналдырсаңыз, сол жаңдай махаббатпен жасауға өте біріншіден шын көңілмен жұмыс жасайсыз. Сосын оның пайдасы түскені ол тәтті пайда болады. Сол өзіңізді тыңдап көріңіз, не нәрсемен сіз айналысқыңыз келеді. Өзіңіз ішкі дүниеңіз айтады. Қандай нәрсеге сіз жолыңызға жақынырақ тау, жаныңызға жақынырақ. Сонымен ешкім сізге мынаумен айналыс деп айтпайды. Айтса да ол жақсы ниетпен айтуы мүмкін. Бірақ оны сіз жүзеге асыра аласыз ба? Себебі кеңес айтқан адам ол өзінің тәжірибесімен біліміне қарай айтады болмысына. Ал сен оған сай келесің ба, келмейсің ба, ол екінші мәселе. Бірақ айтатын, бәрі кәсіппен айналысып қалғанын қараңыз. Біреу олмай ма, екіншісіне айналсын, үшіншісіне айналсын, бір орныңызды табасыз. Жалпы тәуекелге бел болу керек дейсіз ба? Бел болу керек. Енді тағы да бір сұрақ, сәлеметсіздер ме, түскі тақырып бағдарламасы. Менің сіздерге қояр сұрағым, стартап Маңғыстау жобасы жалғасын таба ма екен дейді. Енді бұл жоба жалпы біздің телеарнаның бастаған жобасы, бірақ бұған дейін де, жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыз ғой, университеттердің, колледждердің ұйымдастыруымен жобалар болып тұрады, оларға мен қатысып тұрамын, кәсіпкер ретінде кеңесін беріп тұрамын деп, алдағы уақытта да жалпы бұндай жобаларға ұсыныс түсіп жатыр ма? Енді өкінішке орай, мына еліміздегі, әлемдегі болып отырған жағдайға байланысты көп жобалар негізі кейінге қалдырылып отыр. Негізі біз өзіміз басқа араластырамыз қаладағы белсенді осы қатысып жүрген жігіттермен, қыздармен. Көптеген идеялар, әсіресе Есенов университетінде, Шахмардан Есенов атындағы университетінің күшті идеялары бар. Олардың базасы да мықты, олар жаңағыдай кәсіпкерлерге, жас кәсіпкерлерге бөлек мынандай орындар дайындап қойған, айналсам деген өте көңілімізге қонарлықтай. Басшылар жаңағы Ермек ініміз бар, Берік інілеріміз бар, Гүлжа Зира дейтін қарындастарымыз бар, осыған атсалысып жүр. Мен дайынмын жұмыс жасауға. Мына жобаның, телеарнаның жобаның ерекшелігі бір айтқаннан маған қатты ұнады. Ерекшелігі не дейсіз ғой? Ерекшелігі мына кең көлемде стартап жобаларды телеарнаға шығару. Яғни бастапқы идея жаңа жүлде қорын алу емес деп ойлаймын. Ең бірінші мақсат мына біздің өңіріміздегі, я болмаса Қазақстанның бәрі қара отыратын болса, кәсіпкерлер, мықты-мықты кәсіпкерлер, я болмаса жаңа жеңімпаздардың ішінде қайсының саласы бойынша жұмыс жасап отырған кәсіпкерлер идея келетін болса, ол телеарнаға хабарласып, жаңа жігіттер мен қыздар тауып алып, сонымен ынтымақтастық құрып, сол жобаны жүзеге асыру. Мысалға айта кетейін, жаңа ешкі шаруашымыз, жаңа Балқаш қой, қарындасымыз ұнағаны соншалықты мына жүридің ішінде Абзал ағамыз бар. Олар жаңағы әлеуметтік кәсіпкерлерді өңіріміздегі сондай бір корпорация. Сол кісіге де мынандай ұсыныс болды. Мысалы АПК жаңағыдай агро промышленный комплекс дейді ғой. Міне дайын маман, дайын эксперт. Үлкен өңірде жобалар болатын болса, жаңағыдай мал шаруашылығына қатысты, мен ойлаймын сол қарындасымызды, жанұясының жолдасын болсын, ағасы, әке шешесі болсын, сол кісілерден басқаруға, неге өңірімізге ауқымды шаруалар жасауға дайын, кәміл сенемін. Сол сияқты қалғандарына да сеніп, үлкен шаруаларды түйістіруге болады. Мына телеарнада қарап отырған әріптестерім болса, кәсіпкерлер болатын болса, жергілікті жастарымызды қолдап, өздеріңізге дайын маман, тек сәл көмек керек, қаржылай, маралдап көмек керек, арқарай алып бітет балдар. Сол үшін қапы қалмаңыз, даладан іздемей қойыңыздыр. Бәрекелді, рахмет. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Естеріңіз сала кетейік, біздің байланыс нөміріміз 30 30 08.
хабарласып, кәсіп бастау туралы немесе қандай да бір сұрақтарыңыз болса, жолдасаңыздар болады. Ал WhatsApp желісіне өздеріңіздің хаттарыңызды жолдай берсеңіздер де болады. Біз сұхбатымыз жалғастырайық. Енді еркін жаңа ағаңыз айтып отыр ғой. Нар тәуекел. Бұл кәсіп болмаса, келесі кәсіпті бастап көр. Ол болмаса, басқасын бастап көр. Деген секілді. Жалпы алдағы уақытта басқа кәсіптердің де басынан ұстап көру ойыңызда бар ма? Иә. Мен де осы кәсіпке айналысу кезінде осындай қандай кәсіп, қандай бағытта жүремін, өзімді іздедім, өзімді қайдан тапсам болады деп. Мен өзім қазір қаржы саласында жұмыс істеймін. Жалпы қаржы саласы маған қатты өзіме көңілімнен шықпайды да. Шаршаймын да ол жұмыс жасағанда. Ал мен қазіргі айналысып жатқан жұмысыма сол бағыттағы жұмыстарда мен жаңағыдай махаббатпен оны істегенде кешке өзімді ауырлық бір демалып тұрғаннан кейін өзімді жақсы сезінемін да осындай. Мен бағытым ойлаймын, мен ауыл шаруашылық бағытында жүрсем биіктерге жететінімді, сол бағытта мен көрсеткіштерге жететінімді да. Сол бағытта жүремін деп ойлаймын өзімді, осындай бағытта. Енді басқа кәсіптерді айналысатын болсам да осындай бағытта болады да осы. Жалпы осы салада. Иә, ауыл шаруашылық саласында. Енді жобаңызды жүзеге асыруда қашан бастайсыз? Енді қазір менде кәсіптік тәжірибе аз болғандықтан мен андай кәсіпкердің бір несі андай дұрыс шешім қабылдау ғой. Мен қазір шешім қабылдау стадиясында жүрмін да. Қай жерден әр жерлерді қараймын, потенциальный возможностьтерді. Солардың ішінен таңдау жасауым керек та. Содан кейін мен уже ары қарай алып кетемін бұйырса осы кәсіп. Жалпы қазір қарау барысында жүрсіз. Иә, иә. Іздеу барысында жүрсіз. Қазір маған орналасу орнын сондай мәселелер бар да менде қазір. Соларды бұйырса шешсем, осы кәсіппен айналысамын. Осыны ары қарай дамытамын. Түсінікті. Енді жаңағы осы стартап жобасына қатысқан барлық 52 қатысушыны танисыз. Араластырасыз ба бәріңіз? 52 қатысушыды емес, мен айттым ғой, бірінші турдан кейін финалға өткен. Иә, финалға өткен жігіттер, қыздар да солармен араласып, солармен бірге отырып, сабаққа қатыстық жаңағындай нелерге. Біздермен сабақ, тренинг жүргізді. Сол кездерінде бір-бірімізді танып, олардың жалпы қандай адамдар екенін, қандай іспен айналысып жүргенін сол кезде жақынырақ танысып білдік, танып сол адамдармен араласып жаңа жерде бармыз өзіміз. Түсінікті. Енді Бауыржан мырза, жалпы жеңімпаз 1,500,000 теңгеге ие болды деп алғашында біз хабар бердік. Одан басқа тағы да жүлде қоры болды ма, осы 1,500,000 толықтай бір адамға берілді ма, немесе бөлінді ма деген сияқты сұрақ. Мына талқылау кезінде мына 1,500,000 теңге 4 адам болып шешуіміз керек еді. Оны біз 10 адамға бөлшектеп берсек те болатын еді. Я болмаса бір адамға бәрін беріп жіберсек болады. Қызыл талқылау болды. Себебі мынандай мәселелер тұрады. Егер жобаның құны мысалға 5,000,000 теңге болатын болса, 1,500,000 ішінде не істей алады? Мүмкін ол тек қана 1,500,000-ға тек бір заттың үлгісін жасап шығарар. Мысалы телефон дейік те, телефон шығарамын, соған шығару үшін маған 1,500,000 керек. Сосын барып бәрі үлкен компанияларға барып көрсетемін, мына телефонды міне мен жасадым, жұмыс жасап тұр, прототип дейміз те. Соны жасап маған қалған ақшаны инвестор табуға көмектесер еді. Ол бірі бар. Екіншісі бар, мысалға үлкен емес суммалары бар. Мысалы 1,000,000 теңгенің айналасында бар. Егер 1,000,000-ды беріп, сол 100% жүріп кетуі мүмкін. Мысалға ондай шешімді қабылдау үшін мына жастардың, қатысушылардың өзін қалай қорғап айтып беруі, жаңағыдай қаржылай схемасын көрсету, сол өте маңызды болды. Себебі толықтай информация бере алмаса, мағлұматтар бере алмаса, бізге шешім қабылдау қиын. Көп қатысушылар сол информацияны дұрыс бермегеннің арқасында біз мүмкін оны келесі этапқа өткізбей қалған шығармыз. Мүмкін сол 50-дің ішінде 10-ы өтті, миллионер соның ішінде шығар. Джек Ма соның ішінде отырған шығар біздің ауылымыздың. Иә, оны білмейміз. Ол әркімнің өзінің бағы бар. Иә. Түсінікті. Енді жалпы осы жобаға бұрында осындай жобаларға қатысып жүрмін дедіңіз ғой. Иә. Бір-бірлеріне ұқсас жобалар немесе қайталанған жобалар кездесіп көрді ме өміріңізде? Әрине, көбінесе жобалар бір-біріне ұқсайды, 90% ұқсайды. 90%-нан да көп ұқсайды. Бірақ әрқайсының
баған айтқандай жобаны жеткізу мәселесі. Соған мән бересің. Мысалы, мына жобалардың көбісімен мен кәсіпкер ретінде 90 демей қойым, бір 80%-мен ойымда болды. Я болмаса, бір есептерін шығардым. Сол үшін мына қатысушылар қарап отырғаны, не айтып отырғаны түсініп отырасың. Өзіңе кезінде түртіп қойған өзің сұрақтарың болатын болса, сол сұрақтарды қоясың, қалай жауап берер екен деп. Сол үшін қатысушы шыққан уақытта ол толықтай жобаны білу керек. Толықтай есептерін білу отыру керек, қалай сататынын білу отыру керек, қалай өндіретінін, қай жерден алатынын, қай жерге сататынын сон ана баладан көрініп тұрады. Сол үшін жобаңызды махаббатпен жасау керек. Түсінікті. Енді еркін жалпы осы жоба қатысу барысында осы алдыңда 4-1 үлкен кәсіпкер ағаң отырды ғой. Осы ағаларың алдында жаңа сөз сөйлеу оңай болған жоқ дедің жалпы. Осы үлкен кәсіпкерлерден жоба барысында қандай да бір сөгіс немесе қандай да бір мақтау естіп көрдің бе? Иә. Есіңде қалғаны қайсы? Ағамыздың айтқаны бар. Бағана көз жанып тұр, көз жанып тұрса әлі ұйықтап тұр деп та. Сондай да жаңағыдай кішкене әлі жетіспеушілікті көріп тұр. Бірінші турда шығар. Бірінші турда иә сондай айтқаны бар. Оның бәрінде қабылдасаң қалай адам қабылдайды соған байланысты да. Мен бір сөйтіп айтқаннан кейін шығып бара жатқанда есіктен шығып жатқанда болды деген не болды да менде болды ештеңе ары қарай болмайтын шығар деп та осы жерде болған шығармын. Сосын да не істегеннен кейін жаңағыдай өткенімді білгеннен кейін бір мүмкіндік бергеннен кейін неге мен осы саланы өзім осыны жұмыс жасап осы жерімді жөндеп сосын қайтып келмесем қайтып көрсетіп дұрыстап жаңағыдай жеткізіп көрейін деген сияқты мен соған дайындалдым соны көрсетуге. Түсінікті. Енді бауыржан мырза жалпы осындай кәсіпті бастауға жалпы қаражатсыз бастайтын кезеңдер бола ма? Ешқандай қаражатты талап етпейтін кәсіптер. Онда ол ең арзан, ең тегін нәрсе ол өзіңнің қолыңнан келетін нәрсең. Я болмаса өз үйшіңдегі адамдардың қолынан келетін нәрселер. Адам өзі бейімделу керекті бір нәрсеге. Мысалға, мүмкін ол жақсы сурет сала алмайтын шығар, оны ертең сурет ретінде барып сататындай да. Мүмкін жолдасы, қарындасы сала алады, бірақ сата алмайды. Бірақ сен сата аласың. Сол ана нені алдың, суретті алдың. Қазір әлеуметтік желіде құралдар көп қой. Инстаграм, Фейсбук, Ютуб бар. Меңгер соны, бәрі тегін қой. Бәрі нұсқаулықтар Ютуб каналында жеткілікті. Сол кәсіпті меңгерді, ана суретті сал, сат. Екі ортада пайда көр. Ол менеджер дейді, ондай кісілерді. Яғни басқа біреулердің жасай алатын істеген нәрселерін жүзеге асып барып сату. Мысалға қол өнершілер. Мен мысал ретінде айтады. Олар деген көбінесе искусствоға жақын адамдар. Олар мына сатумен немен айналысқысы келмейді. Сол кезде ұйымдастыр. Мына өкінішке орай кейбір нәрселерді біз көріп отырамыз ғой, мына Инстаграм желісінде бар жаңағыдай реклама деп шығып тұрады. Бір нәрсе сатты, мысалы жаңа айтқан телефонымыз. Қандай телефон мен сатамын деп шығады. Ол сатып отырған бала ол тұнда Москвада отырған бала. Ресейдің баласы. Біздің рынокқа кіріп отыр. А ол телефонды қай жақтан алады? Ол Қытайдан барып алады. Почтаға звондайды. Сондай. Осы нәрсені мына жаққа келіп. Мен тапсырыс беремін. Болды. Москвада тұрып алып ақша жасап отыр. Біз сондай сияқты нәрселерден көп нәрселерден құрбалап отырмыз. Мына жаңағы қарындасымыздың атын қайта-қайта ұмытып қала беремін. Малика қосымша жасағысы келеді. Мына біздің қолданып отырған такси шақыратын қосымшалардың бәрі ресейдікі, шетелдікі. Яғни өзіміздікі ештеңе жоқ. Сондай сияқты өзіміздің іштен интеллектуалды көрікте қолданып көруге тырысыңдар. Ең 0 теңге қаражат, ондай қатты қаражат керек емес. Тек қана оқып, үйреніп, арға жүзеге асырып кету. Сіңіпті енді осы орайда WhatsApp желісіне тағы да бір хат келіп түскен екен. Былай дейді, кәсіпкер
болу үшін алдымен нені көздеу керек? Өзіңе түсетін қаражатты ма, немесе қоғамды көздеу керек? Ол сұрақта жиі кездесетін сұрақ. Жастарды көбіріктеу мазалайды. Енді үлкендері өмір тәжірибесін түсініп қалды. Кәсіпкерлік ең бірінші заңдылық, ол мен шығарған нәрсе емес. Ол әлем бойынша кәсіпкерлік деген бірінші өзің пайда алу. Маған сұрақ қояды, колледждің балалар бір сұрақ қойды. Мен жаңдай қайырымдылықпен айналысқым келеді. Мен әлеуметтік шаруамен айналысқым. Мен айтам, шырағым, сен өз-өзіңе пайда алып келе алмай жатып, қоғамға сен қалай пайда алып келесің? Сен бірінші өзіңе пайда алып келуің керексің. Сен бірінші өзің сол қаражатты кәсіп арқылы өзіңе керек заттарды ғана қамтамасыз еткеннен кейін сен айналаңды көмектесіп бастайсың. Мен әкемнің айтатыны бар, кішкентай кезімде есімде. Бірінші өзіңе, үй ішіңе, ағайындарыңа, қалаңа, облысқа, мемлекетіңе, бүткіл жер шарына. Сен өз-өзің жақсы көрмей, өз-өзіңе жағдай жасамай, сен басқа бір көмектесе алмайсың. Сен жүрегің алтын бола берсін, ашық бола берсін. Сен қазір, мысалға, көп деген WhatsApp-тан да әлеуметтік желілерден келіп отырады. Мынауға ауырып жатыр, мынауға ауырып жатыр, көмектесу керек. Егер сенің шотыңда ақша болмаса, сен қалай көмектесесің ол кісіге? Көмектесе алмайсың. Сол үшін біздің өңіріміздің кәсіпкерлері де көп, қайырымдылықпен айналысады. Шүкір, бәріне, ағаларымызға, інілерімізге, қарындастарымызға, апаларымызға рахметімді айтамын. Көмектесіп отырады. Мына ауыр жағдайда да көмектесіп отырады. Олар деген қалталарын ақшасы тасып батырған соң көмектесіп отырған жоқ. Жүрегінің ашықтығынан, ақтығынан, яғни өзінің жинаған тергенінен бөлісіп отыр. Мысалға, осы орайда мен тағы бір мысал келтіріп кетейін, қызық болса. Бұрында мен кәсіппен айналысып бастағанда біздің жанұялық кәсіп. Менің қасымда інім де бар, әкем бар, келіндеріміз бар, інілеріміз бар. Кәсіп бастаған кезде пайда түсіп бастады, жаңа мен айтқандай өз жағдайларым жақсарып бастайды. Жақсарғаннан кейін сен ішкі даусың тыңдап бастайды екенсің. Бауыржан, қоғамға қара, жан-жағыңа қара деген ішкі дауыс шығады екен өз-өзінен. Анаған көмек керек екен, сен оны спонсорлық бастайсың, қайырымдылық бастайсың. Сосын біздің жанұямызда біз садақа бермейміз. Ағайынды жинап, үйден жасамаймыз. Оны біз түсіндік. Біз сол оған кететін ақшаға барамызда мал сойдыртамыз. Жаңдай, әр мұқтажы бар адамдар үшін жаңдай, бір аптаға, екі аптаға жететін тамақтармен бір оншақты үйге таратып тастаймыз. Оны соң қағидаға қалдық біз. Әзілдеп айтатынымыз ғой. Жаңдай, тоқ ағайындарды жинап, оны тамақ берген ерек мұқтажы бар адамдарға солардың тілектері қабылуады деп. Енді біз енді қазақ қазантай бір ырымшыл халықпыз ғой. Сол үшін жаңдай әлеуметтік шаруамен айналысу үшін, қоғамдық шаруамен айналысу үшін өз жағдайын жасап алу керек бірінші. Түсінікті. Рахмет. Енді еркін, жалпы жобадан бөлек қазір осы Бауыржан ағаның қасында отырып, ағаның әңгімесін тыңдап та біраз өзіңе керек ақпарат алған шығарсың. Иә. Енді осы хабар түйіндейік, біраз кішкене уақыт қалыпты. Қысқа нұсқа өздеріңіздің бір айтар тілектеріңіз болса, еркін, өзің секілді кәсіп бастағысы келіп жүрген жандарға қандай тілек айтар едің? Кәсіп бастағысы келіп жүрген жігіттер қыздар болса, жаңдай өзіңді бірінші іздеп қара, жаңдай өзіңе қандай зат жақын, сонымен айналысуға, соны көруге қорықпау керек, басқалардан кішкене. Адам айтады ғой, кішкене қияли болу керек деп та, өзіңнің қиялыңнан қорықпау керек та адам. Істеп көру керек, жаңдай. Болмаса басқа жағын көру керек. Сондай енді тілек адамдарға. Болмаса менен шықпа деп үзілді кесілді бәрі тастап жіберуге болмайды дейсің. Жоқ, болмайды оны. Өзіңді соған шыңдау керек, қазір білім алу керек, оқу керек жаңдай. Адам өзінің денесін физически да өзінің упражнениелерімен ұстап тұру керек және жаңдай біліммен де өзін қоректендіру керек та, әрдайым да бірге баланста жүру керек. Андай өзіңмен жұмыс жасау керек. Андай сындар болса соны мойындап, қабылдап, сонымен солар арқылы солармен жұмыс жасау керек. Өзіңнің жақсы жақтарыңды андай айналаңда адамдардан сұрап, мен қай жағым, кемшілігім қай жерде, артықшылығым қай жер, қай жерімді жұмыс жасау керек деген сияқты. Солар арқылы жұмыс жасап, енді мен енді есен бір дәрежеге жеттім деп айта алмаймын, бірақ өзіме деген сондай не қоямын да, осылай жұмыс жасап, осылай түзеліп, бұйырса бір жерге барам деген сенімдемін.
Түсінікті, рахмет. Енді Бауыржан Мырза, қысқа-нұсқа кеңесіңізбен түйіндей жүрсеңіз. Енді тақырып кәсіпкерлікке байланысты болғаннан кейін, мына артымыздан еріп жатқан іні қарындастарыма айтарым. Жасымаңыздар, алға қарай жобаларға қатысыңыздар, өздеріңіз сынаңыздар, көріңіздер, пысықтаныңыздар. Әлем басқа, өзгеше, соған бейімделу керек, өзара коммуникация құру керек. Енді қазіргі заманда қазір бір-бірін көп сөздерін көтер алмайды ғой. Енді дегенмен соларды өз-өздеріңді жеңіп ұстаңыздар. Ал өзімнің үлкен ағаларымызбен, апаларымызбен, өзіміздің құрдас, замандастарыма, кәсіпкерлерге айтарым, қоғамдық шаруаларға бел буып, жаңағыдай кәсіп, жас кәсіпкерлер осындай жобаларға қатысып, қолдау көрсетіп, ертеңгі күні кейінгі ұрпақтан ұялмай жүрек. Сондай тілегім бар. Бәрекелді, рахмет. Студияға уақыттарыңызды бөліп, осындай керемет сұхбат бергендеріңізге көп рахмет. Кәсіптеріңізге береке тілеймін, жолдарыңыз ашық болсын. Құрметті көрермен, бізге бүгінге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Алдағы уақытта біздің арнамен бірге болыңыздар. Келесі эфирде дидарласқанша.